Балалық шақта бала немен айналысу керек? Әрине ойнайды, бірақ қазіргі таңда балалар ойыннан гөрі гаджеттерге көбірек қызығады. Ал ойын баланы физикалық тұрғыдан да, ақыл ойын дамыту жағынан да жақсы көмектеседі. Ойын психологиялық витамин. Дүкен толы ойыншық сияқты, бірақ балалардың қызығушылығы жоқ. Олай болса, балаларды қалай ойнатамыз? Балаларды күштеп емес, қызықтырып ойнатса, қуана ойнайды. Ойынды бала жалыққанға дейін бітіру өте маңызды. Дамытушы ойындар творчестволық жұмыс. Бұл жерде барлығын баланың өзі жасағаны керек. Ата-аналар үшін ең қиыны да осы, ешқандай іс-қимылмен, жестпен, сөзбен, көзбен подсказка бермей, шыдамдылықпен, төзімділікпен ойнату. Егер бала тапсырманы дұрыс орындай алмаса, демек сіз оның даму деңгейін дұрыс бағаламағансыз. Кішкене үзіліс жасап, оңай тапсырмалардан қайта бастаңыз. Баланы асықтырмаңыз. Балалардың қызығушылығы жиі өзгеріп отырады. Сол себепті ойын қызықсыз болса, ол ойынды бірнеше айға кейінге қалдыра тұрыңыз. 1-2 айдан кейін баланың қызығушылығын арттыру үшін алдымен достарына ұсынып көріңіз. Одан кейін балаңызға ұсыныңыз. Дамытушы ойыншықтар қарапайым ойыншықтардан бөлек, баланың қолы жетпейтін, бірақ көзі көретін жерде тұрған дұрыс. Балаларға қол жетімсіз болып тұрған дүние өте қызықты әрі тартымды болып тұрады. Баланың ойынға қызықпауына тек 2 себеп болуы мүмкін. Оның біріншісі нақты бір ойынға қажетті қабілеті мен деңгейінің аз болуы, екіншісі баланы күштеп ойнатқан кезде. Сол себепті баланы үнемі мақтап, сәтсіз болған жағдайда жігерлендіріп отыру өте маңызды деп ойлаймын. Егер ойын барысында бала қуанғаннан секіріп, билегісі келсе, тоқтатпаңыз. Белсенді қозғалыс жасауына кедергі келтірудің қажеті жоқ. Тағы да бір айтарым, ойын барысында уақытқа ойнаған жақсы. Секундомерді қосып, тапсырманы орындау уақытын жылдамдатып отырыңыз. Кейбір ойындарда балалар жылдамдық жағынан үлкендерді жеңуі мүмкін. Бұл кезде балаң ерекше жігерленіп, қуанып қалады. Егер бала ойнағысы келмесе, көңіл күйі болмай тұрса, қинап ойнатудың мүлдем қажет жоқ. Әр баланың қалауына құрметпен қараған жөн. Себебі ойын барысында баланың психикалық дамуында негізгі өзгерістер болады. Онда ойнау үшін арнайы уақыт бар ма деген сұрақ туындайтын шығар. Негізі арнайы уақыт жоқ. Маңыздысы анасы мен баласының көңіл күйі жақсы, қарны тоқ, ұйқысы қанған, денсаулығы жақсы және өзін-өзі жақсы сезініп отырғаны жеткілікті. Ал дамытушы әрі қызықты ойындар менің каналымда өте көп. Каналыма тіркеліп, достарыңызбен бөлісіп, бірге ойнаңыздар. Достармен ойнаған ойын өте қызықты. Сол себепті каналыма тіркеліңіздер, бірге ойнаймыз, бірге дамимыз.